16 сәуірден 17 сәуірге қараған түні Украинада ең үлкен, осы жылдың басынан бері ең үлкен әуе шабуылы орын алды Ресейдің тарапынан, және 17 адамның қайтыс болғаны туралы мәлімет айтылды. 100-ге жуығы жараланған, оның ішінде Днепр бар, оның ішінде Киев бар, әсіресе Одесса қаласында әлі күнге дейін осындай ірі шабуылдар жалғасуда. Қазір тек қана түнде ғана емес, күндіз де осындай ірі шабуыл орын алады. Ірі деп отырғанымыз ол дронның ішінде қазір шахетті көп жібермейді. Ираннан алып отырған шахетті Ресей тарапы қазір осы Иранның шахетіне ұқсас, бірақ Ресейдің заводында жасалған Герань деген шахет жіберіледі, және ескендірлер бар. Зымыранның түрі, әрине мұның бәрі баллистиканы қағып түсіру қазір Украинаға өте қиын түсуде, өйткені ПВО-ның әсіресе Патриот деп аталатын сол зымыранды қағып алып түсіретін зымыранның осындай әуе қорғаныс жүйесінің азайғаны туралы мәлімет бар. Өйткені соңғы уақытта ақш-тан алуы тиіс еді, екі ел арасында сонда келісім болған. Бірақ білесіздер, ақш қазір Иранмен соғысты бастағаннан кейін әрине оның жалпы Украинаға ғана емес, Европаға сатып келген қарудың өзін қазір сатпайтын болып тұрған жайы бар. Және шамамен 17 адам деп отырғаным әрине бұл ресми ақпарат, өйткені көптеген бейбіт тұрғынға келіп түскеннен кейін осындай ауыр қарудың түрі үйінді астынан адам іздестіру әлі күнге дейін жалғасып жатыр. Және украиндерде барынша Ресейдің ең ауыр, ең осал тұсына соғуға тырысады. Оның ішінде жаңағы Туапсе портын атқылады Қара теңіздегі. Өйткені мен оның алдында сіздерге айтқан едім, Украинаның дроны Украинаның шекарасынан 1300 шақырымға дейін Услуга деген Балтық теңіз жағалауындағы порттарына, тікелей Европаға мұнай таситын порттарына, яғни Ресей экономикасының ең маңызды жүрегі деп айтсақ болады, осындай ірі мұнай порттарына соққы жасаған еді. Бірақ Ресейдің жері үлкен, порттар көп. Осы Балтық жағалауындағы үлкен өрттен кейін сол жақтағы мұнай танкерлерін осы Туапсеге қарай жүргізген. Туапсе бірақ ол Қара теңіздегі порттары дей тұрғанмен де бұл да Ресейдің экономикасын үшін ең маңызды порттардың, ең маңызды мұнай тасымалдарының бірі, мұнай тасымалдайтын жағалаудың бірі. Және бұл жерде жалпы осы жыл басынан бері Украина тарапы 5 панцердің көзін жойған, және бірнеше қару түрі бар. Оның ішінде 25 мобильдік радарлардың көзін құртқан, және 1300 километрге дейін ұшатын қаруды өндіретін жаңағы заводтың көзін құртқан, ракета жасайтын, зымыран жасайтын, және буктың да көзі құртылды, және Тор. Жалпы бұның Тор, бук, панцер дегендердің бәрі әрине бұл әуе қорғаныс жүйесі үшін өте маңызды құрал. Жалпы әуе қорғаныс жүйесі дегеніміз не? Ол қандай да бір Украина тарапынан ұшатын болса, дрондар, не болмаса зымырандар. Қазір бірақ Украина зымыран жібермейді, бірақ Украина қазір зымыранды жасау үстінде. Фламинго деген зымыран бар. Оның ұшу қашықтығы 1300 километрге дейін, яғни Ресейдің ішкі бөлігіне кіріп, мұнай зауыттары, ракета өндіретін зауыт, чип жасайтын зауыт, соның бәрінің мүмкіндігінше сондай зауыттарға соққы жасауға тырысады. Ал Ресей тарапынан енді Украинаның барынша мысын түсіру үшін, Зеленскийге қарсы қатты бір толқуларды жасау үшін, жалпы соғыстан шаршап, халықтың шаршап, күйзеліп, кедейлене түсу үшін көбінесе әрине бейбіт тұрғындарға келіп түседі. Мен мысалы Оля деген подругам бар. Ольга деген соның дәл үйінің жанынан, осы соңғы 16-шыда күні кеткен Ресейдің қаруы дәл үйінің жанынан үлкен өрт жасаған. Үйі 25 қабаттан тұрады. Соның 20-шы этажына келіп түскен шахет, яғни шахет келген тас түскен жеріне ауыр дейміз ғой, әрине. Сондықтан үйде толығымен үлкен жанұя болса, ол барлық жаңағы жанұяның көзін құртуға шамасы жетеді. Дәл сол квартирада, сол пәтерде болған адамдарды, өйткені қатты келіп тиген кезде, әсіресе терезенің жанында отырса, терезенің ұшқындары адамға келіп түсуі мүмкін. Сондықтан да тіпті өрт шығарады. Сондықтан қандай қару түрі болмасын, әрине ең алдымен
Бейбіт тұрғындардың запа шекетіні өкінішті, бірақ Украинаның жіберген қаруынан да Ресей тарапы 14 жастағы қыз баланың қайтыс болғанын айтқан. Ал 16 түнде келген Ресейдің қаруынан Украина 12 жасар ұл баланы жерледі бүгін. Яғни екі тараптан да адам шығыны бар. Әрине Украинада 20 адам, шамамен деп айтып отырғаным 17, бірақ үйінді астынан әлі де адамдарды іздестіру жалғауда. Ресей тарапынан үлкен 20-ға жуық адам емес, 2 адам дей тұрғанмен де енді 10 есе көп деп айтсақ. 10 Украинада бәрібір әуе қорған жүйесі тұрғанмен де олар да шаршайды, олар да күндіз-түн атқылаған кезде әрине көптеген зымыранды жіберіп алуы мүмкін. Украина қазіргі күні Ресейге зымырандарды жіберіп жатқан жоқ, ракета жіберіп жатқан жоқ. Украина Ресейдің территориясына, мұнай порттарына көбінесе өзінің өңдеген дрондарын жіберіп жатыр. Ресей тарапы да Украинаға дрон жібереді, бірақ Зеленскийдің таяу шығыста Біріккен Араб Әмірліктері, оның үстінде Германия мен Италия мен барлық жерде жүріп өзінің көбінесе араб елдер деп айтсақ болады, әсіресе соңғы Иран, Израиль, ақш соғысына байланысты. Қазір мәселен Зеленскийдің сол жақта жүрген бір себебі ол бүгінгі күнге дейін, енді 5 жылға дейін Украина Ресейдің де Иранның да дрондарымен алысып келе жатқан мемлекет, сондықтан қағып алуда мықты тәжірибесі бар. Мәселен, дрон ұшып келе жатыр дейік, оны үлкен шығынмен, жаңағы дронның бағасы $50,000, оны $1,000,000 тұратын зымыранмен қағып түсіруге де болады, бірақ украиндар оны $10,000 тұратын дронды ұстап алатын, яғни дронды қағып түсіретін тағы бір дрон өндірісін өндірген, яғни дронды дрон қағады. Сондай өндірісі $10,000-ға дейін тұрады. Мысалы, 1000-ға жуық, бір түнде 1000-ға жуық дронды жіберетін болса, әрине оның бәрін $1,000,000-мен атып отыратын зымыранды құртудың қажеті үлкен, ондай ақша Украинада жоқ, ондай бюджет Украинада жоқ. Европа ақша бөліп отырса да, ондай бір орыстың дронын миллион үлкен ақша тұратын, $1,000,000 тұратын зымыранмен қағып түсіретін жағдайлары жоқ. Сондықтан $10,000-мен қағып түсіретін дронды ұстап алатын, дронды өндірген. Сондықтан да Зеленский жарты әлемге жар салып, біз осындай жасай аламыз, бізге қаражат құйыңдар, бізбен бірге өндіріс жасаңдар деп айтатыны сондықтан. Енді қарап отырсаңыз, әрине Ресей осы соңғы уақытта ірі әуе шабуылын жасады. Оның алдында бір түнде 800-700-ге дейін дрон жіберетін Ресейдің әлі күнге дейін әлеуеті бар. Бай ел, үлкен ел, Геран өндіреді, Иранмен 4 жыл өте жақсы қарым-қатынас болды. Шахидтің дрондары ұшып келді. Әрине оның бәрін қағып алуда Украинаның жаңағы тәжірибесі жинақталған. Ал Ресейдің тәжірибесі, ондай тәжірибесі жоқ. Олар үлкен көлемдегі дрондарды қағып ала алмайды. Сондықтан да Балтық теңіздері, Приморск болсын, Усть-Луга болсын, Туапсе болсын, порттары, мұнай зауыттары қорғалмаған, өрт шығады. Бірақ Ресейдің Z пропагандалық каналдары бізде мықты әуе қорғаныс жүйесі бар деп көп өтірік айтады. Шын мәнінде мықты әуе қорғаныс жүйесі Мәскеудің маңында өте көп орналасқан. Мәскеуге Украинаның дрондары көбінесе жете алмайды, оларды қағып түсіреді. Тек қана Мәскеу ғана қорғалған. Және Путиннің Валдайдағы резиденциясында 25 жаңағы панцир деп аталатын әуе қорғаныс жүйесінің бар екенін журналистер, өздерінің журналистері жарыса жазып жатыр. 27-28 панцир не үшін қажет? Мысалы, ол өзінің үйіне өте қажет, сондықтан да олар жаңағы мұнай порттарына қоймай, әрине өзінің мүмкіндігінше өзінің жанұясының жанына қойғаны, енді халық қойған аса қажет болмауы мүмкін, әрине, бірақ резиденцияның аты резиденция. Украиндықтар тек қана мұнай порттарды жойып қана қоймай, оларды қорғап тұрған панцирлердің де, Тор, Бук деп аталатын солардың да көздерін жоюға тырысқан. Сондықтан осы жыл басынан бері
көбінесе осындай электронды, жалпы әуе қорғаныс жүйесі дегеніміз ол Панцер болсын, Патриот болсын. Панцер мен Патриотты салыстыруға болмайды, Патриоттың бәрібір мүмкіншілігі көп. Өйткені мәселен Ресейден бір зымыран ұшып шықты десек, ол бірінші космосқа жетіп барып тікелей құлайды ғой. Сондықтан сол Ресейдің территориясынан ұшқан бойда электроникалық құралғылармен өте жабдықталған, қай жерде не ұшып келе жатқан алдын ала көретін және алдын ала бақылай алатын үлкен радарлармен қамтылған әуе қорғаныс жүйесін орналастырғаннан кейін украиндар оны біліп отырады. Мысалы, Ресейдің территориясынан қай зымыран Каспий маңынан ба, жоған деп Ресейдің территориясы үлкен ғой, Харьков маңынан ба, қай жақтан келе жатқанын біліп отырады. Бірақ ол ұшқаннан кейін, Ресейдің территориясынан зымыран, дрон ұшқаннан кейін, ол бірден Харьковқа бағытталып, Харьковқа келіп түсе салмайды. Не болса Одессаға бағытталып, Одессаға келіп түсе салмайды. Ол жаңағы әуе қорғаныс жүйесін алдау үшін көп рет өзінің траекториясын өзгертуі мүмкін. Әрине, әуе қорғаныс жүйесі өте мықты болса, Патриот сияқты, ол нақты қашықтықты есептейді, қай жақтыға келуі мүмкін екенін есептейді. Сондықтан украиндар Ресейдің зымыранын болсын, дрондарын болсын ұстап алуға өте қатты тырысады және ұстап алып та жүр. Дей тұрғанмен де енді Ресейдің зымырандар өте көп болғандықтан 45-ке дейін жетеді. 45 зымыран шынымен де ұстап алмай, Украин тарапы ұстап алмай түскен жерінен түсетін болса, әрине адамның шынығына 20 емес 20 мыңға дейін жетуі мүмкін еді. Өйткені шынымен де бұл Патриот қазір адамның өмірін сақтап қалып отырған жайы бар. Иран-Израиль ақш арасы туралы айта кететін болсақ, келісім, Трамптың мәліметі бойынша келісім әлі де жалғасуы мүмкін. Қазір енді Ливан мен Израиль арасында осындай бітімгерлік кішкене атысты тоқтата туралы келісім күшіне енді. Яғни қазір келісім сақтап тұрған жайы бар. Дей тұрғанмен де әрине ақш Иранның теңіз блокадасын әрі қарай күшейтіп жатқан жайы бар. Қысым жасау үшін, келісімге келу үшін, бірақ Иранның ақш тарапына, ақштың ұсынып отырған 15 тарапына келіспейміз деп отырған мәлімдемесі жайы бар. Өйткені Трамп күнде жүз өзгереді. Енді Трамптың де қана мәлімдемесіне сәйкес емес, жалпы ақштың қойып отырған талабы Иранға келмейтін сияқты. Оны білесіздер, ең бірінші ядролық бағдарламадан толық бас тарту, жоқ дегенде 20 жыл, Иран тарапы біз 5 жылға дейін үзіліс алуымыз мүмкін дейді, бірақ 20 жыл емес. Және Ормұз бұғазына қатысты приватизация жасағысы келетін сияқты Иран тарапы, яғни кез келген өткен кемеден салық түсіру. Ал ақш тарапы Ормұз бұғазы ешқандай да приватизацияға келмейді. Бұл ашық теңіз, ешкім оған салық түсіру керек емес дейді. Бірақ сарапшылар, көбінесе әлемдік сарапшылар, оның ішінде Европаның лидерлері Трампты осы Ормұз бұғазына қатысты дау тууы мүмкін екенін ескермеген үшін Трампты өте солқылдақ жаман саясаткер деп жазып жатқан тағы жайлар бар. Енді бұл туралы ақпаратты біз біліп анықтап көріп отырамыз. Сіздердің тараптарыңыздан қолдау, комментарий қажет, және осы шығарылымды көріп отырып арнама жазылып қойыңыздар. Ал біз келесі кездескенше дейміз.